Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Барлықтарыңызбен қауышқаныма қуаныштымын. Бүгін бізде өте маңызды тақырып. Біз сіздермен Қарағанды еңбекпен түзеу лагері қысқартылған түрде Карлаг туралы сөйлесетін боламыз. Ол 1931 жылы желтоқсанда Қарағандыдан 45 шақырым жерде орналасқан Долинка кентінде ұйымдастырылды. 200-300 шақырымға дейінгі үлкен аумақ мыңдаған адамдар үшін үлкен үйіне де, бейітіне де айналды. Лагер аумағын қоныстандыру 31 жылдың аяғында басталды. Кеңес одағының түкпір-түкпірінен отан жауы деп танылғандардың бәрі осында көшірілді. Сол кездің адамдарының естеліктеріне сәйкес ең бірінші монахтар мен діни қызметкерлер тұтқындалды. Одан кейін зиялы қауым, дворяндар, офицерлер мен шаруалар қуғын сүргінге ұшырады. Тұтқындар саны жылдан жылға көбейіп, онымен бірге алып совхозда өсіп дамыды. Мұнда көптеген адамдар қателікпен түскен. Мұның бәрі ауыспалы мағынадағы жақсы достардың кеңес өкіметін сынады деп айыптау жазғандығынан болды. Ешкім мән-жайды талқыламады, сотсыз, тергеусіз барлығын қатарынан тұтқындады. Жаза түрі 5 жылға жер аудару және халық жауы таңбасы қойылды. Тұтқындар көмір және металлургия өнеркәсібінде жұмыс істеп, ақысыз жұмыс күшіне айналды. Бірінші жылы Карлагта 14 бөлім және 64 учаске болды. 10 жылдан кейін 1941 жылы 220 бөлім және 159 учаске болды. 40-шы жылдардың басында Карлаг шаруашылығында шамамен 18 мың бас ірі қара, 200 мың қой, 6 мың жылқы, 4 мың өгіз болған. Тұтқындар үшін жұмыс әрдайым жеткілікті болды. Көктемде және жазда олар егіншілікпен айналысты. Күзде және қыста зауыттар мен фабрикаларда жұмыс істеді. Карлаг 28 жылдан кейін жабылды. Осы уақыт ішінде одан миллионнан астам адам өтті. Бұл адамдардың қолымен орталық Қазақстан өнеркәсібі, ең алдымен Қарағанды көмір бассейні, Жезқазған және Балқаш мыс балқыту комбинаттары салынды. Лагердің өмір сүру жағдайлары ересектер мен балалар арасында жоғары өлімге ықпал етті. Жаңа туған нәрестелер бірден балалар үйіне апарылып, оларды халық жауларының балалары ретінде тәрбиеледі. Бүгінде лагер әкімшілігі орналасқан ғимаратта музей құрылды. Оған кез келген адамды кіргізе бермейді. Музейге тек 15 жастан бастап және алдын ала жазылу бойынша кіруге болады. Ауыр атмосфера музей есігіне бірнеше метр қалғанда сезіледі. Табалдырықтан аттаған кезде ең алдымен көретіндеріңіз қуғын сүргін құрбаны болған көптеген халықтардың ескерткіштерінің фотосуреттері. Музейде көптеген залдар бар. Тұтқындардың камералары, азаптау бөлмелері, емхана, әрқайсысы қорқынышты. Азаптау камераларындағы есіктер мен қабырғалар шынайы. Олар музей келушілеріне қорқынышты атмосфераны жеткізу үшін арнайы бас қалпында сақталған.
Карлактың және Қазақстан аумағындағы басқа да еңбекпен түзеу лагерлерінің қаза тапқан тұтқындарының нақты саны жоқ. Олардың саны 10 мың адамға жетеді. Бұл аталғандарға 1,5 мыңнан астам анықтама. Одан да көбі аурудан және лагер күзетінің қолынан қаза тапқандар. Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Енді 3 сұраққа жауап беріңіздер. Бірінші сұрақ: Карлаг қашан ұйымдастырылды? Екінші сұрақ: Қарағанды лагері қай ауылда құрылды? Үшінші сұрақ: Карлаг неше жылдан кейін жабылды?